Иә, сәлем, сәлем, достар. Қалдарыңыз қалай? Мен қазір полияда жүрмін. Құлпынай уже гүлдеп жатыр. Черный принц. Біз осыған дәрі сеуіп жатырмыз. Қасында үлкен маған бар, папасы бар. Үшеуміз дәрі сеуіп жатырмыз. Бізде қазір ауа райы жаңбыр сіркіреп жатыр. Мына жерлерде жоқ екен. Сол жаңбыр сеуіп жатқан соң дәрі сеуіп алайық деп асығып келдік. Үйде Арнұр мен Айым қалған. Арнұр уже қазір звондады, сабаққа кетіп жатырмын деп. Дайындап кеткенбіз. Сабаққа 1:30-да шыққан үйден деп звондады, сабаққа кетіп жатырмын деп. Ал енді Ханшайым үйде атасымен қалды. Бас жағын түсіріп үлгере алмадым. Негізі олар түсіремін деп ойлаған, бірақ болмады. Бір жағын сеуіп болдық, полный сеуіп болдық. Бізде уже жаңбыр басталды, жаңбыр жауып жатыр. Тез тез сеуіп жатырмыз енді. Қараңыздар, мына жерді сеуіп тастадық. Ал біз келдік үйге. Сәлем, достар, дейін. Сәлем, достар. Келсем, қызым ойын ойнап отыр екен. Бізде келе сал папасы мен атасы базарға кетті, иә. Апасы базарлық қылып жатыр, соны алып келеді қазір. Бүгін айтқандай. Мама, папам ше, апаң әкеле ма? Иә, бүгін үйге қонақ келейін деп отыр екен, әй, иә. Кім келеді үйге? Күзет ше, Асылымды әкеледі ба? Мхм, әпшесі келе жатыр. Соны қызым күтіп отыр, келсе ойнатамын деп ойыншықтарын бәрін бір Мен пакетке Асылымды жинап қойды. ойнатамын ғой. Мхм. Мен пластилинмен ойнаймын. Ол Асылым кішкентай, ол еще ол. Иә, кішкентай, қазір ойнатамын деп. Оны қолына ұстап, ойынды ойнатқызамын да, мынандай Асылым ойын. жүріп қалыпты ғой, Айым. Ау? Асылым жүріп қалыпты ғой, жүреді екен өзі. Мам, Асылым ше бүйтіп жүреді ғой. Е, жоқ, жүреді қазір. Бүйтіп жүре ма? Иә, саған ұқсап жүреді екен. Дәу болып қалыпты ғой Асылым, бірден асты ғой, жасы бірге толды. Асылым дәу болып қалды ма? Мхм. Мама, ата маған айтқан ғой, Асылым дәу болып кетті деп. Мхм. Қазір келсе, сол жиенін ойнатайын деп күтіп жүр азаннан бері. Мен Азаннан Асылым бері емес, күтіп жүрмін ғой. иә, неше күннен бері күтіп жүр уже. Мороженое Бүгін әкеле ма деп күтіп жүрмін ғой. Әпшең мороженое әкеле ма саған? Мхм. Бүгін бірақ дала суық қой, далада жаңбыр жауып жатыр. Біз Анда жаурап келдік. мен мороженое алып қоймадым ғой. Баласы әлі сабақтан келмепті. Жаңа Арнұр мен атасына шай дайындап кеткен, дастархан әлі Мам, жиналмаған, ойында соны отыр. реклама бола береді ғой. Мхм. Қазір бізде шайымызды ішіп алып, жинастырамыз, иә. Айым, сен қандай ойын ойнап жатрсың, көрсетші. Қазір мынандай ойын ойнадым. Бізде Айымда ойын көп, тарта береді. Біз өшіріп тастаймыз ол ойынды, бұл қайтып тартып алады біз жоқ кезде, иә. Сізде жоқ кезінен, сізде жоқ кезінен мынандай ойын тартып алдым. Тағы ойын тарттың ба? Е, мен бір ойынды өшіріп жатып ғой. Иә, біз Арнұр екеуміз өшіріп тастаймыз, бұл қайтып тартып алады ойнаймын деп. Мам, сізде мен бір ойынды өшіріп тастадым ғой. Тартып алайын ба? Жоқ, тартпа. Ой, сізде мен бір ойынды өшіріп тастадым ғой. Арнұрған сабақ кетті ма? Мхм. Мам, сізде мен ойын өшірді да, қайтып тартып алайын деп тұрмын. Мхм. Тартып алайын ба? Жоқ, тартпа. Ой, сізде мен ойынды өшіріп тастадым. Ал, достар, бізге мынандай май келді, қолдың майы, күшті. Екі пакетін әкеліпті қайынсіңлім. И мынандай қолдың құрты бар. Өте дәмді, күшті. Қазір майды тарелкаға салып жейтін боламыз. Қараңыздар, екі пакет қой, күшті, рахмет. Арнұр. Қайырлы таң, достар! Қалдарыңыз қалай? Бізде азанмен таңғы серуен болып жатыр. Ар жақта Бағжан жиенін ойнатып тұр азанмен. Бағжан, ар жақта машина келіп жатыр, шетке өтіңдер. Кішкентай балапан еніп тұр ұйқыдан. Қазір кетеді үйлеріне. Сол үшін балдар барынша ойнап қалайын деп жатыр. Қазір Бағжан, Балауса бәрі мектепке кетеді. Сол ойнатып алайық деп жатыр. Аслан, машина келіп жатыр, өт мына. Ойнап жатыр ғой мыналармен. Мен азанмен тамақ істеп қойдым, қазір тұра салып. Аслан, Аслан, пока, пока де, пока, пока де. Көмген не отыр ғой. Ай, күлмей қалды ма анасы? Күлме, күлме, күлме. Ха, күлме. Жаным. Машина. Машина келеді. Машина келді, шетке өтіңдер. Болды, ішке кіреміз де.